саламатсыздар ма кыздар дагы да. Бүгүнкү биздин жемкорлукка жол жок. Так, биздин докладчигибиз топ старосты Исаева Гүлжанар окуйт. Саламатсыздарбы, биз 219 топ эмгеүчүсү акушер. Биз эстафетаны 309 эмгеүчүсүнөн кабылдадык. 218 эмгеүчүсүнө эстафетабызды жолдойбуз. Тақырыбыбыз сыбайлас жемкорлук коом дерти. Жемкорлукка жол жок. Биздин максатыбыз сыбайлас жемкорлук деген угумду түшүндүрүп, пайда болуу жагдайларын жайлы түшүнүк калыпташтыруу. Коомдук касиетке акелетин бул материалдык кундулуктарды дагдарыстын чыгуу жана аны жоюу дурус аракет этүүдө түшүндүрүүнүн угундуруу. Яны окуучулардын боюнда сыбайлас жемкорлукка каршы турарлык маданиетин калыпташтырып, укуктук салауаттылыгын арттыруу. Отанга деген сүйүшпөшүлүккө, адамдарды жана дастурду курметтөөгө, билим менен эмгекке умтулууга, көргөндүлүк пен жана адалдыкка тарбиялоо. Көкек таза болмаса, көз тазасы не керек? Жаның таза болмаса, тил тазасы не керек? Жемкорлук күрделі әлеуметтік мәселе. Сыбайлас жемкорлық дегеніміз латын сөзінен corruption сатып алу пара деген мағынаны білдіреді. Рим құқығында сондай-ақ corruptre сындыру, бүлдіру, бұзу, зақымдау, жалғандау, пара сатып алу деген түсінікті беріп, құқыққа қарсы іс әрекет. Орыс тілінен түсіндірме сөздің сыбайлас жемкорлықты пара беріп сатып алу лауазымында адамдардың саяси қайраткерлерінің сатқындықтары ретін сипаттайды. Сыбайлас жемкорлук, яны параны сатып алуу, сындыруу, бүлдүрүү, бузуу, сакымдоо. Көрүнбөйтүн кылмыштын ар түрү саткындык жатады. Жемкорлуктун жалпылама белгилери. Лавазымда адамдар акча немесе бүлүк сипатынан пара берүү, пара берүүчүлөр. Нәтижесінде кылмыскке ретсіз қабылдау және көтермелеу және қоғамдық мүліктердің талан таражға салу. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы ұстанымдар. Мемлекет қызметшілердің еңбекақысы және секторлық табысты жұмыс істеп жүрген тұлғалардың орташа еңбекақысын көлемінде есептелінеді. Пара беруші де, пара алушы да жақтарға қатаң шаралар қолданылады. Мемлекет лауазымның тұлғаларының мүлкі активтері қарыздарына жыл сайын тексеру есебі жүргізіледі. Жоғары лауазымдағы шенеуніктердің қамқорлыққа қатысты әрекетіне қатаң түрде қарау. Сыбайлас жемқорлықты жағдайларын түрлері хабарлаған адамдар жайлы құпия ақпаратты қатаң сақтау. Экономиканы даму үшін артық әкімшілік кедергілерін жою. Әр 3-5 жыл сайын сыбайлас жемқорлықтарға қатысты жүргізілген шаралар мониторинг талдау сараптамасы жүргізіледі. Мемлекеттік қызметкерлер монетократия жеке еңбегінің жүйесі, яғни бейтараптық қоғамның есепке беру, адалдық жемқорлыққа қарсы тәртіптің негізі қызмет етеді. Олар халықтың әр арызында мұқият көңіл бөлінеді. Пара беру және алмау. Мақсаты нәтижелеріне жету үшін өз мүмкіншіліктерімен жетуге тырыс. Парақорлық көрсеңіз, жергілікті органдар мен ақпарат көздеріне хабар беріңіздер. Арым адал әділ болса, арқашан дүниенің бар бақыты осында. Осымен біз эстафетамызды 218 эмгеүчү топ эмгеүчүсүнө жолдойбуз. Жакшы, рахмет кыздар. Катышкандарыңызга рахмет.